Қазақстандықтар көп пара береді. Мұндай бармақ басты көз құсты әрекет туралы бүгінде полицейлердің өздері хабарлап жатыр. Тіпті ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше, биыл қаңтар айындағы көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 3 есе өскен. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері сондай-ақ олардың қызметтік автокөліктері мен үй-жайлары ақпаратты автоматты түрде жедел басқару орталықтарына жіберетін заманауи фиксаторлармен жабдықталған. Лауазымды адамға пара бергені үшін айыппұл салуды немесе 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруды. Бұл парасаттылыққа тексерудің пилоттық жобасы аясында анықталған фактілер. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері аталған жоба аясында тексеруден өтеді. Жоба іске қосылған қысқа мерзімге қарамастан тексеру нәтижелері өз тиімділігін көрсетіп жатыр. Мысалы, өтініштерге қатысты жедел қызмет көрсетіле бастады. Қызметкерлер өз жұмысына жауапкершілікпен қарауға, дұрыс және сыпайы жауап беруге ұмтылуда. Бұл қызмет көрсету моделінің принциптеріне сәйкес келеді. Министрліктің мәліметінше, ең алдымен халықпен байланыста болатын мамандар сынақтан өткен. Учаскелік полиция пункттерінің, модульдік және стационарлық бекеттердің, фронт-офистер мен кезекші бөлімдердің қызметкерлері. Бастапқы кезеңде азаматтармен қарым-қатынас құру, қызметкерлердің олардың өтініштеріне жедел әрекет ету қабілетін тексеруге баса назар аударылды. Сондай қызметкердің сыртқы түрі, яғни нысандық киімі, материалдық техникалық жарақтандырылуы, қызметтік планшеттерді, бейнетіркегіштерді, жетондарды, автокөліктерді мақсатты пайдалануы бағаланды. Сондай-ақ, биыл қызметтік міндетін атқару кезінде полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсетудің 19 факті анықталған, ал билік өкілін қорлаудың 44 жағдайы тіркеліпті. Ішкі істер министрлігі азаматтарды заңға бағынуға шақырады. Белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан өмір бойына айыруды көздейтін қылмыстық жауапкершілік қарастырылатынын еске саламыз. Полиция қызметкерлеріне қызметтік міндеттерін атқару кезінде бағынбау мен қарсылық көрсетуге жол берілмейтіні туралы хабарлаймыз. Жыл басынан бері осындай 19 факт, сондай-ақ билік өкілін қорлаудың 44 фактісі тіркелді. Айта кетейік, егер сіз бопсалауға тап болсаңыз, министрліктің өзіндік қауіпсіздік комитетіне немесе 1402 сенім телефонына хабарлауға болады. Мөлдірей Батулаева, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.